Қостанайда болашақ полиция офицерлері ант қабылдады. Ішкі істер министрлігінің Қостанай академиясында бүгінде 800-ден астам курсант білім алып жатыр. Олардың ішінде 20 тәжік азаматы да бар. Тарихы сонау 1971 жылдан бастау алатын оқу орны ішкі істер қызметкерлері мен қылмыстық атқару жүйесі мамандарын, педагог, психологтарды даярлайды. Мұнда курсанттар мемлекет қамқорлығында болып 4 жыл тегін білім алады. Түлектер оқуын тәмамдаған соң тегіс жұмыспен қамтылады. Академияға жаңадан қабылданған 301 тыңдаушы салтанатты түрде ант қабылдады. Бұл ант қабылдау, яғни әрбір тыңдаушының отанына деген, елге деген және құқық бұзушыққа қарсы күрес жүргізу кезінде өзінің барлық жігерін жұмсауға байланысты негізгі бағыттарын белгіленген. Бұл жастарымызды отандық сүйгіштікке, патриоттыққа және еліне берілгендікке баулудың рәсімі деп санауға болады.